Еліміздің үш өңірінен экстремизмге қатысы бар деген күдікпен 5 адам ұсталды. Олардың кейбірі бұған дейін істі болған екен. Ұсталғандардың елімізде тыйым салынған діни экстремистік ұйымның әрекетіне қатысы бар болуы мүмкін. Ұлттық қауіпсіздік комитеті қызметкерлері олардың тұрғылықты жерлерін тінту кезінде діни әдебиеттерді тәркіледі. 5 күдікті Алматы қаласы мен облысы мен Ұлытау өңірінде ұсталған. Айта кетейік, олардың 4-еуі бұған дейін осындай қылмыс жасағаны үшін сотты болған. Қазір тергеу жалғасуда. Күдіктілердің кінәсі дәлелденсе, бас бостандығынан айырылуы да мүмкін. Сондай-ақ мамандар тағы 9 азаматқа мұндай ұйымдардың қызметіне қатысуға жол бермеу туралы ресми ескерту жасады. Оған қоса тағы 17 азаматқа елден шығуға тыйым салып отыр. Өйткені олардың да радикалдармен байланысы бар көрінеді.